Хей, бәріңізге сәлем, достар! Сіздермен бүгін Ильяс. Короче, достар, бүгін біздер дейтін мен осыдан 8 күн бұрын ультим патшасы енді мен деген видео. Мен, конечно, мен жат, короче, ойнау керек ультим. Бірақ соңғы кезде ультимнан мінде боттар шығып кетіп бара жатыр ше, легендалар шықса, айырып жіберуге мүмкіндік болмай қалады менде. Сондықтан легенда болып шығу керек. Бірақ боттарды уже өлтіріп өлтіріп забей болып кетіп жатыр. Ой, заттарды алып аламыз да, аттанамыз ойнауға. Ебать, жатқан міне, міне, 2009 бондит, бондит, ебать, бондит. Так, алу керек қой, ебать. Неде көрдіңіздер, жат, басын шығарды, байкетті. Ебать, қалып түспей қалды. Аптечкада жемей ақ қояйық, похуй. Ебать, қалып түспей қалды. А, еба, ей, қаялдап кетті. Ема, зажимай. Нормально не деген болады, нормально. Тез тапсырамыз, пуш етеміз ана жақта, ол ана жақтан келеді. Алдымен юнитпен күтіп аламыз қазір, қарасаңыз, қызық болады. И ебать, мынау жоқ па? Е, қай жаққа кетіп бара жатыр? Ебать, зажимает не только ответкасын бердім, зажимает етіп жатыр. Айбай, қолым. Мен дауысым естілмей жатса, айып етпеңіз деп жатыр. Өзім даусым сондай болып қалды ма? О, абыйым болды ғой, қазір айып жіберемін ғой мен. Абыйым патшасы, дигл юм патшасы мен ғой, чат. Короче, достар, абыйыммен. Ой, ебать, ойна мә басыңа, ебать. Айттым ғой, чат, абыйым қазір мен. Ой, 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 басына жаман кетіп қалды. Қабай лайк баспайсыздар, қате ғой, лайк баспа, жат. Ебать, 150 мә басыңа. Айде, қалай қалай кетіп қалды, ема. Достар, қызықты арна түгел лайкты ұмытпаңыздар. Толстовкасы нормально ма? Толстовка, жат. Достар, күнмен ісіні шығайын, короче, жазып кетіңіздер, никтерін қалдырып кетемін. Нұрбақ, Ерсайын, ебать, Мирас, күнмен мә, бұны екі тек атып жатыр, чат, болмайды ғой. Маған шеше бір тек. Ебать, қал әкел, похуй. Чат, короче, ананы ана жақтан шығатынын біліп алдым. Қазір бүйту керек, тез пуш ету керек та, и басына қадап тастау. Қарасаңыздар, тупо мынандай мына, көрдіңіздер ма? Мен тактикам ғой. В общем, тату керек, айып салсын жанды, басына айырып жатқан ғой. Мен өзімше сейчас ультим патшасын мен. Ой, менен басқа ешкім ультим патшасы бола алмайды. Тағы бір катка ойнап тастаймыз да, и видео бітеді сонымен. Достар, келесі ертең, уже ертең, бүгін шыдаңыздар, ертең мастерге жол деген видео шығады. Мен ол кезде бір өзім ойнамаймын, қасыма отряд алып аламын, сөйтіп отрядпен көтереміз мастерге. Мысалы, өйткені ертең уже рейтинг түседі, сондықтан соған орай айыру керек та. Бүйтіп тастады, чат. Мә, мә, ебать, е, кетейінші, ата берме маған ше. Өзімен өзі қатып болды ғой. Не істеймін қатып болған адамды? Чат, ана жақтан шықпаса ше, ана пуш етіп, ана жақтан келсе, ой, пуш и басына. Достар, болса, ана тиктокта. Ютубта Жасик деген біреу шығыпты ғой, иә? Давай сонымен атысайын да мен. Білмеймін, Жасик айырып аламын мен, иә, чат, иә? Ол да жақсы ойнайды. Мен видеосын көрдім және удачи, брат деп комментариясына жазып кеттім. Сіздер де оған ұмытпай тіркеліңіздер. Жасик деп жазсаңыздар шығады ағылшынша. Ебать, қалай на. Жази кетсе? Жази деп емес. Бля. Жасик, Жасик, Жасик па, соны айырып аламын мен чат, короче. Атын айта алмай қаласың ғой. Ебать. Короче, мына жақтан шықса. Сен не жақтың мынау? А, Жасик ема. Көрсетпей не қалады? На, басына. Братишки. Төрт хет бар, қалай өтіп? Екі хет акциясы, екі хет дио. О, бля, болды ғой. Айбош, мынамен кетеді. Мынамен кетпейді ау, что-то. Пышақпен. Ал бүйтті. Дауыстап мән бермей қойыңыздар, чат. Қалай ұшпай қалды? Өзім де қорқып қалдым ба? Шықты, шықпайды ау мына. Ойнау керек та мынаны. Бот құсап жүрмін чат мен. Е, маусы, бля. Пуш етіп кетпесін анау. Пуш етсе мынаны күтіп аламын да. Меніңше бағытта ойнап көрейік, анау ана енді әлі тұр ма? Мазай, братан. Өзім пуш етпесем болады. Айбей! Ебать, шықпай ма не? Бай, пуш ете берді. Шықпай қалай пуш етеді ол? Көрдім. Понятно. Ебать, урон деп. Хороший, шапалақ. Баса даусын есіңіз айырып тұрды. Мен өзім бұл нені тыңдап көремін, даусын есіңізге салмаймын. Бағытпен ойнай алмай қалыппын ғой, чат. Еба. Ал мен бірақ бірінші ойында қалай кетті басына айбей. Өзім әлсіз деп бұрынғы заттар ғой, чат. Болмаса зат аламыз да. Алуға болады. Авиум бар, достық бар. Достық бар. Дым жаман жоқ қой, ебать. Ана видеоны көріп еді, осы бірінші каткада ана ең соңғы минутта достығымен жаман кетіп қалған еді. Мына сіздерге нақет. Ебать, қалай ұшпай қалды? Айбай, басым ебать ет. Мына. Эй, братишки. Готово? И бітеміз да? На, братишки. Ей! Соня! Несін істеп қоятыным тап болмай қалды. Мен соңғы хет бердім бейімпеймінше. Мен үстіңнен раундтар беріп қойып жатырмын, час, е? Ебать па? Короче, қазір бүйтеміз онда. Бүйтеміз, бүйтеміз, да? Қалай ұшпай қалды, ебать. Басымызға тесіп тауып жатырмын ана. Деген соңғы хеті. Ойбай, ойбай, көтер. 5 купонмен алып кетесің, әне. Ебать, достар, менің видеом ұнаса лайк бас, ана тіркелуді ұмытпаңыздар. Достар, қандай 50 неге жете алмасақ, несіне жүрміз? Сау болыңыздар, достар. Қазақстан басқа кім қолдайды бізді? Сау болыңыздар. Ана тіркелуді ұмытпаңыздар. Осы видео лайк басып, 1000 просмотр жинасаңыздар, мен короче, ультимнің одан сайын патшасы боламын. Сау болыңыздар.